Өсетін елдің ұландары. Өзбекәлі және мәдени майдан кітабынан. Өзбекәлінің өзі де, оның маңайына ұйылған ұлтшыл азаматтар да атақ даңққа құмар болмаған. Бірақ советтік қоғамда мемлекеттік атағы жоқ адам қорғансыздың күнін кешетін. Қасталантар сарқылмаздар мен жан-жағын жайпап жатса да, ресми атағы болмаса қоғамдық ауа-райды қалыптастыратын саяси һәм мәдени элитаның арасына жіберілмейтін. Бір ғана мысал тегін берілетін курорттық жолдама мен тегін емделетін аурухананың есігінен сығалатпайды. Бұл адамды өлшеудің бейшара, ұсқынсыз қалыпқа құлаған дәуірі. Сондықтан шын жүректі тобырдың талауына түсірмес үшін мемлекеттік атақтармен қаптап, қымтап, бүркеп қоюға мәжбүрсің. Қадыр Мырза әлінің сөзімен айтсақ, атақ ақынға ғұмыр бермесе де тұғыр береді. Сол үшін де Өзбекәлі 1964 жылы жас таланттар арасында Ленин комсомол сыйлығын ойлап тапты. Оның бұл стратегиясы қазақ мәдениеті үшін ұтымды болды. Күншіл тобырдың сөзсіз тепкісіне түсуге дайын тұрған Шәмші Қалдаяқов, Олжас Сүлейменов, Ескендір Хасанғалиев, Әсет Бейсеуов, Мұхтар Шаханов, Оралқан Бөкей, Роза Рымбаева, және Әубәкірова, Әлібек Дінішев сияқты қас таланттар осы атақтың арқасында бағы жанып, өмірін де, өнерін де сақтап қалды. Өзбекәлі бұл сыйлықты әкесінің асында шүлен таратқанда емін-еркін үлестіре алмайды. Мемлекеттік сыйлық иесін анықтау кезінде қан майданға кіргенде жан алысып жан берсетін. Бюрода болатын әрбір шайқасқа тыңғылықты дайындалатын. Дұшпанын мұқатып, досының мерейін асыру үшін алдын ала стратегия құрып, асқан айлакерлікпен сақ қимылдайтын. Әрбір өнер тарланын сыйлыққа іліндіру, жансақтау бөлімінде жатқан науқастың қу жанын аман алып қалғандай жангешті жұмыс. Тірлік мұнымен де бітпейді. Күншілдер топталып алып, оның үстінен Мәскеуге толассыз арыз айдады. Өзбекәлі беделін салып, арыздың бәрін тойтарды. Осындай кескілескен рухани майданның бір эпизодын Қалаубек Тұрсынқұлов былай баяндайды. Өзбекәлі Шәмшінің кандидатурасын оңтүстік Қазақстан комсомолдары атынан ұсынуды ұйымдастырды. Дүргіреген даңқына қарап, Шәмшіні сөзсіз лауреат болады деп сенгенбіз. Бірақ бәйге басталмай жатып, Шәмшінің лауреаттар тізімінде жоқтығы білінді. Сөйтсе, дұшпандар Өзбекәлі мен Шәмшінің жерлестігін көлденең тартып, тізімнен астыртын алып тастапты. Өзбекәлі оңтүстік комсомолдар атынан бюроға хат жолдатты. Хаттың мазмұны былай: Ленин комсомол сыйлығына ұсынылған тізімде Шәмшінің есімі жоқ. Біз қазақ өнерінің барлық саласын жақсы құрметтейміз, әрі қолдаймыз. Бірақ Қазақстан аспанында биікке көтеріліп, шартарапты шарқырып жүрген Шәмші есімінің тізімінен табылмауы бізді қынжылтты. Пленумның күн тәртібіне Ленин комсомол сыйлығына ұсынылған бүкіл кандидаттың тізімін жариялап, арнаулы мәселе етіп қоюды талап етеміз. Мәселені орталық комитет шешсін, пленум бекітсін. Егер төралқа келіспесе, ұсыныс жасауды өз еркімізге алып, мәселені ортақ талқыға шығарамыз. Құрметпен орталық комитеттің бір топ мүшесі. Өзбекәлі бұл іске көрші облыстардың комсомол басшылығын да тартты. Қызылордалық комсомолдар атынан бірінші хатшы Абылай Айдосов, жамбылдықтар атынан Тасболат Байталиев те қолдау хат жолдады. Өзбекәлі күншіл тобырға қысымды күшейту үшін майданның бір шетінен Жұбан Молдағалиевті қосты. Жаппай орыстану дәуірінде Жұбан да позициясын бермей, мен қазақпын, мың өліп мың тірілген деп ұлтшылдық туын желбіретіп ұстап тұрған адуынды ақын етті. Айғайға ұран қосылған сайын күншілдердің тынысы тарыла берді. Тықыртаянғанда олар шыдас бермей тайқып кетті. Бұл жолы Өзбекәлінің әруағы үстем түсті. Ақыры орталық комитеттің бөлім меңгерушісі Мұхамеджанов: «Құттықтаймын жігіттер, сендер жеңдіңдер. Мәселе бюроның өзінде қайта қаралатын болды. Пленумда қаралса орталық комитет мүшесі түгел қолдары айдан анық. Тек кейбір мәселе мен жоғарғы жақтың пікірін амалсыз ескеріп едік» деп бұл хабарды Өзбекәліге әлтипатпен жеткізген. Шынын айтқанда Мұхамеджанов та Шәмші әндерін сүйіп тыңдайтын. Ол Шәмшінің тізімінен астыртын алынып қалған сыбырлап жеткізген. Осындай ақ жүрек азаматтардың қолдауының арқасында Шәмші лауреат атанды.
осы атақтың өзі Шәмшіні туралап келген талай шабуыл мен апаттан аман сақтады. Сондықтан да Шәмші осындай сауыт соғып берген Өзбекәлі құрдасына өлі-өлгенше риза болды. Мұхамеджан Рүстемовтың естелігінде мынандай қызық деталь бар. Шәмші лауреаттық медалін тіс суғыш пастамен үнемі ысқылып жылтыратып жүретін. Біреу себебін сұраса ол, бұл маған кеңес өкіметінің ордендерінен мың есе қымбат, біреулер мені маскүнем деп даттайды, ал менің талантымды, еңбегімді бағалаған Өзбекәлі құрдасым оған мың қайтара алғыс деуден танбапты. Қазақ тарландары үшін советтік қоғамның қаншалықты опасыз екенін мынаған қарап білесіз. Өзбекәлі бастаған білімді жігіттер жүз жерден қолдап қорғап тұрса да Шәмшіге ұлттық консерваторияны бітіріп диплом алу бақыты бұйырмады. Оның Қазақстанды шарлап ән шығарған, одан соң еңбекпен түзеу лагерінен алып қайтқан көркем мінездемесі консерватория басшыларына ұнамады. Оның еркін болмысы мен түпсіз таланты кеудесіне тар күншілдерге жақпады. Композиторлар одағы да мүше деп қабылдамады. 1992 жылы Шәмші ауруханаға түсіп ажалмен алысып жатты. Енді оңалмасын сездіме оған Қазақстанның еңбек сіңірген әртісі деген атақ берілді. Екі айдан соң Шәмші мәңгілік сапарға аттанды. Атақтың қызығын көріп үлгермеді. Шыны керек оған мұндай марапаттың берілмегені абырой еді. Себебі атақ оны большевик қазаққа ұқсатып жібереді. Ал Бауыржан Момышұлы сияқты халықтың жүрегінде сақтап қалу биік дәреже. Өмір бойы Шәмшінің тірсегін шайнап, жолын жапқан ұятсыздар оған мағынасыз атақ беріп арзан абырой еленіп кетті. Өзбекәлінің өзгеше болмыс екенін мынадан білесіз. Жұрттың дені өзінің атақ абырой мен қызмет беделін арттыру үшін бар мен нарын сарып етіп жатқанда, ол Шәмші сияқты нар тұлғаның атын тарихта қалдыру үшін жанын салды. Бірде екеудің арасында мынандай диалог орнайды. Өзеке, мені неғып мұншама төбеңе көтересің? Мен бір қарапайым жанмын. Бітірген оқуым жоқ, не қызметім жоқ. Маған болы карьераңды қатерге тігесің де жүресің, деді Шәмші. Әй, Шәмші, сен қазақтан шыққан жүзден жүйрік, мыңнан тұлпарсың. Өзің бола алмасың болған ердің атын жек деген сөз бар. Сенің атыңды қамшылау біз үшін мәртебе. Ал сенші, сен де топ жарған аз мықтының бірісің. Әй, Шәмші, сен сияқты талантты құдай жасайды, мен сияқты шеревнікті партия жасайды. Партияда не көп, шеревнік көп, бірі кетсе бірі келеді. Сен ел құрметіне бөленген композиторсың. Әнің ғасырдан ғасырға кетеді, ал біздің бастағы бақ өтпелі, тағымыз тұрақсыз. Бұл орынға мен сияқты басшының нешесі келіп, нешесі кетпеген, солардың біреуінің аты елесінде жоқ. Бізде сондай болармыз. Уақыт өткен сайын жұрт Өзбекәліні ұмытады, ал сенің әнің мен өнерің заман озған сайын саған мәңгі өлмес өмір сыйлайды, депті. Өзбекәлінің айтқаны айнымай келді. Мемлекеттік концерттен бастап кішігірім той томалаққа шейін Шәмшінің әні шырқалады. Оның 1956 жылы шығарған «Менің Қазақстаным» әні араға 50 жыл салып, 2006 жылы парламенттің мақұлдауымен Қазақстан Республикасының әнұраны болып бекіді. Содан бері бұл ән мемлекеттік іс-шараны айтпағанда балабақшадан бастап мектеп, университетте де орындалады. Халықаралық жарыстың бәрінде жеңімпаз спортшылар тұғырға шыққанда Шәмшінің әнімен шарықтай көкке көтеріледі. Жыл өткен сайын Шәмшінің болмысы ықпал ету аймағын кеңітіп жатыр. Ал Өзбекәлі өз айтқандай ел есінен шығып кетуге азақ қалды. Оның ерлігі көз ашық зиялы ортада ғана дәріптеледі. Ал Шәмшінің бағын байлап, жолын жапқан әкім қара мен дарынсыз өнерпаздар болмыс ретінде бір жола жоғалды. Олардың моласын халық тұрмақ, өзінің ұрпағы да ұмытты. Өзбекәлінің ерлігі ұмытылмасын. Аты тарихта мәңгі қалсын деп кітап жазып, насихат қылып, қанша тырыссақ та бәрібір оның атағын Шәмшімен теңестіру мүмкін емес. Себебі Шәмшінің атын еңбектеген баладан еңкеген қартқа дейін жатқа біледі. Тарихтың осындай ережесі барын білген және оған мойынсұнған Өзбекәліні нағыз көреген кемеңгер демеске шараң жоқ.
біздің елдің жігіттері. Айтылмайтын биек биек мінбеден өткен олар ақиқат пен шындық сөздің жебесі. Біздің елдің жігіттері. Осы елден бақ пенен қызыр кетпесе екен деп тілеп, осал жерге қағылатын біздің елдің шегесі. Олар жайлау білгін келсе ортасына түсіп көр, солар жүрген жолдар менен дәтін болсай жүріп көр. Ерте туып еш заманның маңдайына сыймаған, қайран біздің қаранардай қасиетті заманның маңдайына сыймаған, біздің елдің сұлтаным мен біздің елдің ұлтаны. Ерте туып еш заманның маңдайына сыймаған, біздің елдің сұлтаным мен біздің елдің.